жарайды. Кабарені көру үшін Берлинге барған екенбіз, Парижге де соға кетуге болады. Құдайана ғибадатханасына кіріп, Эсмеральда аңсаған Квазимоданың зарлы үніне құлақ түрейік. Жолбасшы Омар. Қазылардың пікіріне қарсы келу әрине менің құзырымда емес. Дегенмен, бір деген баға маған лайық емес деп ойлаймын. Үш болса да жарар еді. Ешқашан әнші болам деп ойлаған емеспін. Адамның ойындағы бола бермейді ғой. Ең алғаш сахнаға 4-ші сынып оқып жүрген кезімде шықтым. 10-ші, 11-ші сыныптарға арналған күзгі бал болатын. Қорықтым, қобалжыдым. Микрофонға жақындадым. Жоғарғы сынып оқушылардың барлығы қошеметтей бастады. Осыдан кейін қорқынышымды жеңіп, Tell Me Why әнімен жалғастырдым. Алғаш рет сахнаға шыққанымда осындай қолдауға ие болғанмын. 20 жыл бұрынғы бала Омар өз елінің атынан Silkway Star сахнасында өнер көрсетеді деп кім ойлаған? Өмір деген шынымен қызыққа толы. Осы күніме шүкір. Мен бүгін француз және орыс тілдерінде Belle әнін орындаймын. Көрерменнің жүрегіне жету үшін жоғарғы дәрежеде өнер көрсетуге тырысамын. C'est mon cantira en ben sa peau Quand qu'elle donne qu'un serait son cœur à jour Telle Une wave qui attend sans elle pour s'envoler Alors je s'endors et n'est pas d'air pour ma pierre J'y pose mes vues sous sa rare agita À quoi de l'or encore de parler Notre-Dame Quelle est celle qui ne se sera d'après mes pieds C'est l'oula et d'un pied de pas des trèches tour d'air Oh Lucifer, laissez-moi de te les voir Crisez mes doigts de Josephine Esmeralda Son Siete chasse son moi Esmeralda Son Creste strasse son moi Esmeralda On Sarvался с губки Покатился ко мне вниз Разбилось сердце Белокурой флёр дали Святая Дева Ты не в силах мне помочь Любви запретной Не дано мне ты возможь Стой Не покидай меня Безумная мечта В раба мужчин И после смерти мне не обрести покой До веки ты, любовь моя, Эсмеральда Не покидай меня, безумная мечта
прощает красота. И после смерти мне не обрести покой. Навеки ты, любовь моя, Эсмеральда. Қырғызстаннан тікелей Парижге аттанған Омарға қошеметтеріңіз. Чо, рахмат. Омар, байқадым, шығарманың сөзін өзгертіпсің. Неге? Себебін айта аласың ба? Әнде сенімен өткен бір түн үшін жанымды ібіліске сатам деген жолдар бар. Өзімнің діни көзқарасыма байланысты мәңгілік махаббатым сен, Эсмеральда деп ауыстырдым. Енді сенің бұл шешіміңді қазылар алқасы түсінеді деп ойлаймын. Қазір пікірлерін сұрап көрейік. Захра ханым. Омар, очень красивое выступление. Өте әдемі қойылым. Тамаша орындау. Маған шынымен ұнады. Бүгін саған мүлде басқа баға қоямын. Өткен жолы аз болғандықтан емес, бүгін сенің әнің расында таң қалдырғандықтан. Сен менің жүрегіме жеткіздің. Өткені шын жүректен орындадың. Дәл қазір бір Эсмеральда саған қарап, бақыттан бас айналып отыр деп ойладым. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Омар, сен өте жақсы орындадың. Осы әнді естіген сайын жүрегімді тербейді. Бірақ сен бұл әнді мүлде басқаша тыңдауға мүмкіндік бердің. Сенің мейірімің көрініп тұр. Сондай жұмсақ жеткіздің. Рахмет. Рахмет. Рахмет, құрметті қазылар алқасы пікірлеріңізге рахмет. Омар, саған да рахмет. Омар, қонақ бөлмеге қош келдің. Ұшып келе жатыр, ұшып. Кел. Сен жаңағы әніңді нағыз ғашық адам ретінде айттың. Ғашықсың бау. Әлбетте, жүрегімнің иесі бар. Жақсы көрген адамым бар. Оның аты Эсмеральда емес. Атын айтпай-ақ қояйын, ол өзі біледі. Өзімнің сүйгенім бар. Тамаша, ал жалпы сен өзіңнің сүйген адамың үшін қандай да бір ерліктерге бардың ба? Құпия болмаса айтып бересің бе? Айтарлықтай үлкен ерліктер істемедім, бірақ не десе де әрбір еркектің жүрегі жалғыз бір адамға тиесілі болу керек деп есептеймін. Сол жүрегіне басқа адамды кіргізбеген менің ойымша ерлік. Әрине, ерлер өзінің сүйіктісі үшін барлығын істейді. Әрбір еркек жанын беруге, барлығын беруге дайын. Гүл өз алдында. Ал біздің ерлер қауымы жүректерін жанын береді. Сондықтан ең дұрысы осы деп ойлаймын. Ең турасы ұшыл бұш керек. Не деген ер адамның сөздері, мына бүгінгі образың сияқты ақ періштедей қасындағы аруыңды қорғап жүру керек дейсің ғой, бүгін. Омар, сенің жүрегіндегі махаббатың бүгінгі өнеріңнің тамаша жоғарғы деңгейде жүрекпен жеткізуіне бірден бір себеп болды деп ойлаймын. Көп рахмет, Омар. Жүр орнымызға шайық.